Кезекте спорт жаңалығы. Өскемен мен Қарағандыда волейболдан ұлттық лиганың әйелдер командалары арасындағы Қазақстан чемпионатының шағын кезең өтіп жатыр. Қарағандыда А тобындағы барлық ойындарда Ертіс Қазхром волейболшылары жеңіске жетті. Ертіс Қазхром мен Қарағанды клубы арасындағы ойын тартысты өтті. Павлодарлық Светлана Котова ойыншылары жеңіс үшін жұдырықтасуға дайын екендіктерін көрсетті. Бұған қарағандылықтармен өткен кездесу айқын дәлел. Бірінші партияда Ертіс қыздары қарсылас команданы 25-17 есебінде жеңді. Екінші партияда Ертіс Қазхром командасын жеңіске жететіндігі күмән тудырмады. Есеп 25-16. Үшінші партияда да жан алысып жан беріскен павлодарлық бойжеткендер табандылықтарының арқасында жеңіске жетті. Келесі үлкен тур ойындары Талдықорғанда 12-16 желтоқсан аралығында өтеді. Турнир кестесінде Ертіс Қазхром 23 ұпаймен 3-ші орынға жайғасты. Айыл Мұрахмыжанова, Мұрат Әбілмәжит, Ертіс Ақпарат.